18 плюс қарау үлкен күнәға жатама дейді. Құрметті тыңдармандар, мынау теледидар мәселесінде бір айта кететін мәселе. Мынау 18 плюс қарау. Бұл енді түсінгенім жаман, ұятсыз, арсыз киноларды жайында айтып жатыр деп ойлаймын. Әрине бұл болмайды. Өйткені біздің әрбір көрген нәрсеміз бұл біздің жүрегімізге барады. Әрбір көрген нәрсе, мысалы, адам баласы өкінішке орай, теледидарда адамдар баршамызға берген өзін әдемілей, түсетін кезінде өзін әдемілеп, салмағына қарап, не қылады. Бұл отбасыға да зияны бар деп айтқым келіп тұр да. Адам көрген уақытта не қылады, жаңа отбасында жаңағыдай түсінбеушіліктер пайда болады. Кейде мүмкін әйелін жаңағыдай, қалай айтсам болады, бұның әпкелер зияны өте көп. Сол үшін шариғатта 18 плюс деп осы қой, ондайды көруге болмайды. Ол қатаң тыйым салынады, Алла сақтасын. Бұлай қарап тұрсақ, мына 18 плюс деп айтып жатырсыздар, адам мүмкін өзі көруі мүмкін да, мүмкін өзі көруі мүмкін. Бірақ сіз ойлаңыз да, соны сіздің әке шешеңіз сіздің соны көріп жатқаныңызды көрсе, сіз қалай боласыз? Немесе сізді бала шағаңыз, немесе ұят адамдар сіздің соны көріп жатқаныңызды көретін болса, сіз қалай боласыз? Қандай сезімде боласыз? Ол сіз үшін ұят па, ұят емес па? Қараңыз да, енді баршамыз білейік. Біз ешкім көрмейтін уақытта да бізді Алла субхана ва тағала көріп тұр. Алла субхана ва тағала біз жасына алмаймыз. Біз қандай уақытта, қандай нәрсе көріп отырсақ та Алла субхана ва тағала не оны көріп тұрады. Адам не Алладан ұялу керек, құрметті дарманда. Адам күнә істеу үшін де, жаман іс-әрекетке бару үшін де не ең бірінші Алланы ойлап, және Алладан ұялатын болса, ол ешқандай жамандыққа бармайды иншалла. Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.